Halkın jasa jürgen eştigim jok. Salık tölünген. Ал сиз бул жакка сондон эздеп келдиңиз, өнөрдү ма, эле биз кастты ма? Халкым мени багаламады, халкым мени түшүнбөт деген бир томдук китеп жазат. Ол китепти өзүнөн басқа эч ким окумайт. Сен бир киши кумаш деп жазат да. Мен кокойдум сосын. Мага айтсаңчы достоп энди. Мага баргай, немеше, немеше. Ал баргай. Ишине суу куйуп берейин мен. Ал ауырак дейсиз деп. Эгер сындык айткан үчүн таяк жеге керек болсо, таяк жеге дайым. Сол сөздү сүйлөй алсак, сол балага ол тамчы болот, сүйлөй алмасак камчы болот да. Да, мен чыгып кетейинчи. Мен не изимин мына кисиден кийин. Армысыздар, құрметті ТТБ бағдарламасының көрермендері. Мінекей көз ашып жұмғанша 3-ші маусымның ең соңғы шығарылымына келдік мырзалар. Үлкен еңбек болды. Енді бұл шығарылымнан кейін үзіліс бола ма, болмай ма, енді көре жатармыз. Бірақ ерекше қонақ ретінде бүгін Жандарбек Бұлғақов мырзаны шақырдық. Ешкім комментарий сұраған жоқ. Бірақ сонда да біз жүрегіміз қалап жекесі шақырып, сіз сияқты тұлғалар ашсақ па деген. Бүгін форматты өзің сұранып отырсыз, басқаша жасайық деп. Бізде негізі бір кішкене серьезный болды, бірақ сізбен бірге енді сіз енді болды. Қалай, қай жағынан ыңғайлы, сол жағынан кетеміз ғой қуанышымызда. Кез келген сұрақ қоя беруге болады, иә? Бастан бастап анықтап алайық. Халық мені жақсы біледі ғой, енді халықтан жасар жүрген ештеңем жоқ. Салық төленген. Бәрі прозрачно. Қош келдіңіз, Жәке. Қош көрдік. Иә, біз Жәкеңді мен өзім қатты жақсы көремін. Себебі айтыстағы шығармашылығынан бөлек, өйткені мен айтысқа келгенде сіз бала едіңіз. Иә. Айтысқа келгенде бала едім. Сіз қай жылғысыз сонда? 91-міз. 91, мен өзі бестемін, уже дардай басым бар, айтыс көп. Бірақ сонда да сіздің айтыстан бөлек, айтыстағы алғырлығыңыз ол бөлек әңгіме, бірақ сіздің мынау қазір мен осы екі адам бар. Біріншісі Айнұр Тұрсынбаева ханым болса, өнерде жүріп, бір кәсіпке ауысқан, екінші білдей осы салада жүрген адам өзіңіз. Сондықтан да осы қырыңыздан танығымыз келеді, көбінесе сұрағымыз келеді. Сондықтан да жалпы қалай болып жатыр өмір қазір? Не істеп жатырсыздар? Өмір енді Алматыға ауысып келгеннен кейін мүлдем басқа орта. Жалпы Алматыны көп жағдайда өнердің, әдебиеттің ортасы деп келеді ғой шығармашылық адамдар. Бірақ Алматы сондай үлкен мегаполис болғаннан кейін бұл жерде спорт іздеп келген адамдар спорттың ортасына түседі, өнер іздеп келген адамдар өнердің ортасына түседі, кәсіп іздеп келген адамдар кәсіптің ортасына түседі. Енді мүмкіндіктердің қаласы деп қабылдаймын. Өзі бауырымыз Дархан Шомбай мырза Алматыға шақырған кезде Дәкең айтқан, егер мен 4 айда бір істе результат бермесем, мен Астанаға кері қайтамын деген. 4 айда. Өйткені келіп алып, салан құлан кетіп қалады. Онсыз да бір-біріне кедергі болып жүрген адам болып қалмады кептелісте. Анау недегі пробкадағы адам санын көбейтпейсіз ғой. Пробкадағы адам санын көбейтпей, өзім орнымды табайын, сол бұрынғы Астанама қайта берейін деп айтқан, бірақ енді жұмыс істеймін деген адамға мүмкіндіктер қаласы деп айтып жатырмыз ғой. Бірден қызу жұмыс басталып кетті келген бойда. Сөйтіп осы әлемге топ етіп түстік қой. Ал сіз бұл жаққа сонда не іздеп келдіңіз? Өнерді ма, әлде кәсіпті ма, негізі шыны келген? Негізгі мақсат сол жаңағы шешендік өнерге байланысты біраз ойда жүрген жоспарларды сол іс жүзінде жүзеге асыру болатын. Енді оны Астанада да істей беруге болады, бірақ әлгі жалғыздың үні шықпайды, жаяудың шаңы шықпайды дегендей. Кез келген істе өзі бір жақсы, бір берекелі, ой қосатын бір ұжым болмаса, қанша жерден талантты болсаң да, қанша жерден тәжірибең көп болса да, жалғыз ешқайда шаппайсың. Бұны инсайдер ретінде жазып қойсаңыздар болады. Қанша жерден, көрдіңіз, терминологияң өзі өзгерген ғой қуанышымызда, инсайд деген сөзді қарасаңызшы. Басқа ешқандай ақынның сұхбатынан сіз ондай сөз таппайсыз. Еще ана, қайсысы? Орта дегенде нетворкингті қосыңызшы. Нетворкинг ортасы арқылы инсайд аламын. Біз ресметінен қайтайық, жәке, болмайды. Бұл енді бұл жаңағы таң шолпан деген бағдарламамыз ғой. Біз ана күнделікті өмірді сүретін адам. Жоқ, негізі солай. Егер мүмкіндік іздеп келген адамға, енді барлық мүмкіндік бар деп ойлаймын енді Алматы. Маған қызығы не еді, мысалы Жандарбек мырзаның көбінесе адамдар бір саладан бір салаға ауысу қиын ғой. Әсіресе мысалы салам таппай жүрмін дегендер қырғын мысалы. Тем более сіз мысалы қанша жыл бойы ақындықты жаңағы сізді ақын деп білеміз де. Келдіңіз аяқ астынан жазушы болып кеттіңіз, кітап жаздыңыз. Ораторлық бойынша, шешендік өнер бойынша кітап жазып кеттіңіз. Осы екі саланы бүйтіп ауысу қиын болды ма, қиын болған жоқ па?
Вайым болмам басында болған. Вайым болады ғой енді, кез келген салада да болады. Тіпті сала емес, жаңа киім кисең де мынау маған жарасып тұрма деп шөдемнен сұрайсың ғой кемінде. Киімді өзіміз үшін алсақ та өзгелердің көз қарасын ойлаймыз ғой енді. Мәссаған, Ескендірға не дейді? Мынау. Аристотельдің бір ашқа жазайын ба десеңші. Сауатты Ескендір мырза, мынау Ескендір мырза жоқ кезде шақырып тұрасыз деп. Енді жоқ, таң шалпаннан шығайықшы құрсын, бұрын давайте. Жоқ, мен өз осы стиль осы қуанышымыз да. Үйде не де ма? Үйде үй сөйлесе тамасында семенмен. Енді кез келген қар әйел келіншегіңіз айта айтсаңшы, қандай шай ішін дегенде, қазақ шай ішпесе аштың ба нәрсе деп қалай айтасыз да? Жоқ, жаңа саған айта салайын енді, бұл айтыспен енді шешендік өнер алыс емес қой енді. Сондықтан мен ойлаймын. Секреттік өнер деген. Иә. Сондықтан бір қатты бір 180 градусқа поворот бұрылды деп ойламаймын. Модель ауыс та? Иә. Сондықтан айтыс өзі былай қарасаңыздар басқа ақындарға қалай әсер еткенін білмеймін, бірақ айтыс маған жеке бір жауапкершілікті қатты үйреткен сала да. Қай жағынан? Дайындық жағынан. Мысалы дайындық немқұрайлы қарау деген жоқ, ол бір қалалық айтыс бола ма, облыстық айтыс бола ма, республикалық айтыс бола ма, мен оны таңдамаймын, бірақ жауапкершілік міндетті түрде бізге енді тәрбие солай берілді, айтысқа байланысты тәрбие солай берілді, жауапкершілік міндетті түрде. Сондықтан осы салаға келетін кезде де оның жауапкершілігі қаншалықты, ертең қалай, халықтың пікірі қалай болады деген сияқты нәрсеге. Сондықтан айтыстан шешендік өнердің үйірмесі деген бағытқа ауысу өте қиын болған жоқ, өйткені бәрібір бір сала. Жеме-жемге. Иә, жеме-жемге келгенде бір сала. Сондықтан өте бір қатты қиындық көрдім деп айта алмаймын, бірақ жұмыстың жүйесі ол енді ойландырады, ол қалай болады, адамдарды қалай қабылдайсыз деген, ол жағынан жаңа әлем. Ол жақтан сіздердің орталарыңыз үлкен бір жетекшілік көрсетті, сондықтан осы отырған баршаңызға алғысым шексіз. Бағдарламаны пайдаланып айта салайыншы. Жоқ, шынымен де ғой, анау сала деп біз қанашы ол, мысалы қанша ақын жүр? Қазақстанда шамалап қанша ақын бар? 200. Иә, былай 200 облыс деген. 200-ден енді шыққан, айтып отырмын, бір Айнұрды білеміз, Айнұр Тұрсынбаев ханымды, Айнұр әпкемізді. Ол өзі саласымен кетті, психологиясымен, ол өте оңай болған жоқ, ол кісімен сұхбат болды, біз сөйлестік ол жерде. Иә, иә. Екіншісі, сіз әрине өнер басқарып, мәдениет үйін басқарып жүрген, ол жарайды, ол бір мемлекеттік қызмет қой, бірақ ішімен жеке дара өз алдына бір бөлек саламен шығу деген ол үлкен еңбек деп айтып ойлаймын, мен лично солай ойлаймын. Мысалы көбісіне мынандай проблема болып жатады ғой, бір саланы өзгертіп жатсаң, ойбай енді жетіспеген сен қалып едің енді, осы тренингте жүрмеген енді не бірдеңе болды ма саған деген сияқты, анау ақша тапқың келіп қалды ма, ауызбен жаңа ақша орын келді ма деген сияқты, мысалы көп адамдар көтере алмай жатады ғой осы моменттерде. Мысалы болды ма, өйткені мысалы бізде көп адамдар бар да, жаңа сала бір бизнес түріне келейін десе басқалар не дейді деп қорқады. Мысалы сізде сырттан айтқандар болды ма? Болды. Әлде соны қалай қабылдадыңыз? Негізінде біз енді басын анализ жасайсың ғой, халық қалай қабылдайды екен деген сияқты. Сол кезде қорқыныш болды, өтірік емес. Бірақ халықтың әлеуметтік желіде жаңа Инстаграмы бар, Фейсбугі бар, сол жерде пікірлерді қараған кезде шын мәнінде бұл кәдімгі орны бос сала екен да бізде. Кәдімгі үлкен бір құрылыс болса, соның ортасында тетігі бос. Ол жерде сізге дейін де қанша адамдар болды ғой, тренерлер жасап жүрді, сіз кірдіңіз. Бізде мынандай, бізде шешендік өнерге байланысты жаңағы театрда сабақ беретін мамандар болды. Жаңағы сахна тілі, жаңағы артикуляциялық жаттығу деген, олар барынша ғылыми жағынан келеді да. Одан кейін академиялық жағынан келеді, одан кейін ол кісілер кәдімгі үлкен жаңағы Станиславский деген кісілер мектебін көрген деген сияқты. Бірақ мына жастар қауымына бір жетекші маман жоқ екенін байқадық та біз, жастар қауымына. Бір жағынан біз ана сөз менеджмент кітабының тұсаукесерін өткізген кезде Мұхамеджан ағамыз айтты ғой, жалпы айтыскер ақындар деген, жалпы шығармашылықтың адамы Алматыға келіп алып жаңағы пивнушканың ішінде отырып, ойбай алатау анау мынау деп өлең жазып, одан кейін көп шығармашылық адамдардың өлеңдерін қарасақ, бір өмірге ренжулі болып жазады да, мені ешкім бағаламады, халқым мені түсінбеді, тойлаған жоқ деген. Иә, ешкім үйткен жоқ, бүйткен жоқ деген сияқты. Неге үйту керек деген мәселе де, мысалы ақын адам ол әрқашанда қоғамның бір белсенді мүшесі ғой енді ол. Мен қазір қайта риза боламын осы әлеуметтік желіде жаңағы Айнұр Тұрсынбаева болсын, басқа ақын ағаларымыз, әпкелеріміз болсын, осы заманауи толқынға ілесіп келе жатқанына мен риза боламын. Өйткені ол қашан жаңағындай мен шығармашылықтың адамымын деп шапан киіп алып бүкіл жерде маған бәрі міндетті, мен қадірлеу керек, мен халықтың еркесімін, серкесімін деген сияқты. Сізде ондай бір позиция болды ма? Онда сондай ситуация болып па еді өзіңізде? Жоқ, ортада жүрсіз. Жоқ, ондай болған жоқ. Өйткені жаңа анализ деген мәселеге келеді тағы да.
Со бурунгулардын өнөрдөгү жолу неге болмады деген нерсеге? Так, супер, ага. Кадимги дий зерттөө, талдоо жасайсың ба? Неге? Мисалы, мен энди атын атамай коёюн, бир өнөрдө жүргөн агаларыбыз бар. Кадимги халыктын, сенин мадениеттин, адебиеттин өкүлүсүң го, ошол жерди башчылыкка ал дейт. Анау жаксы деп галстугун тагат да, эртесине жумушка келмейт. Сонун ол сен өнөрдүн адамысың, ну что? Бирок өкмөт бар, мамлекет бар сенин талап эдетин. Мен сен кайда, сен чиновник болмай турганда мен айтып жүргөм деген сыякты важдарын айтат да, эмне болуп айтып жүрсүң? Айтып жүрсүң, өзүң үчүн айтып жүрсүң, бирок жумуш жумуш кой. Сондай бир белденүү, сондай бир миндетсүү сүйдөт да, аны жумуштан чыгарып жиберет, халкым мени багаламады, халкым мени түшүнбөт деген бир томдук китеп жазат. Ол китепти өзүнө басы эч ким окумайт. Ол өмүр сүрүү ойлойм. Сизге кызык эмес болду. Кызык эмес. Кызык эмес. Байкадыңыз ба Нурлан Куянбаевда өнөрдөн КВН-ден неге өттү го жана продюсерлүккө? Сизде жана анализ деген көп экен бакай. Анализ. Анализ. Онда хорошо, кандай бир себептер бар экен? Бир себеби кандай себеп? Эмне үчүн жол болмаган осы убакытка дейин деп ойлойсуз? Көп жагдайда сол миндетсинип өмүр сүрүү. Мен өнөр адаммын, мен халыктын алаканда жүрүү керекмин. Бирок неге жүрүү керексиң дегенге нактуу бир жооп бере албайт да. Yani basında gana. Экинчи болмо китабында айтса, коронанын чечүү эмес көзү, yani коронасыз жашамай калуу адамда. Я, өйткөн энди өзүң барып сол ортага кирип араласпасаң, эч ким үйтүп сени келе кой деп маңдайт. Жок, караңызчы, сиздер жанагы чыгармачылык адам деп атамыз го, мисалы үчүн мен өзүмдү чыгармачылык адам деп ойлойм. Уйтуп ойлоого ишенген кедерги боло албайт го. Бирок чыгармачылык адам дегенде эрке деп алат болсок, мисалы үчүн мен азыр бир эки туускандарымдан мен байкайм. Улар эркелеп өмүр сүрөт. Ошол эч кандай чыгармачылык катышы жок. Бирок эркелеп өмүр сүрөт. Билмейм, бул энди психологиядан эмесе тарбиядан калай болгон. Э, ал мени бир за факт существования дейт го, мен бар болганым үчүн мени курметтөө керек, жаксы көрүү керек деген. Энди бул жерде тек кана чыгармачылык адам деп айтпай коёк. Он вроде бы биз кеде жарастыргандан кийин кетип кеширебиз. А бирок көп адамдар, туускандарыбыз барчы, менде де бар. Көкүрөгүн керип, мисалы үчүн бир кара жумуш берсең истемейт. Иә, иә. Сол болуп тур го, получается, позиция. А алар эго болуп тур го, кунчумуза, өйткени бул кишилер чыгармачылык жагынан жүргөндөн кийин, айтып жаткандан кийин халыктын болун жакшы түшүнөт да. Өйткени мен Жандарбек мырзага несине таң калдым. Өткөндө Instagram желисинде Рикидзир деген немен кишигирим эпизод менен Вайнер сыяктуу китаптын презентациясын адим алып келди. Энди бул башка бир маркетолог маман аны окуп ондай идея келмеуі мүмкін. Мысалы, енді Жандарбек мырза бұл маркетолог емес қой. Бұл кісі енді айтып жүргеннен кейін ар жақтағы аудиторияның болын түсінгеннен кейін сондай сериалмен әдемі алып кетті. Сол сияқты бағанағы сіздердің де әріптестеріңіз, олар да негізі ондай нәрсені жасай алады ғой. Жасай алады. Жасай алады. Бірақ жаңа өзіңіз айтпақшы, кедергі келіп тұрған эго сасып көкірек. А енді сізді жаңа айтып отыр, переход дегенде, ауыспалы кезеңде, сол жердегі ана ең қиналған сәтіңіз қандай болды сәтіңіз? Мысалы үшін, бұл елге жариялау керек па, айтады ғой, ауыстым деп енді. Бүкіл қиын болды отырсыз ғой, қалай бір сәтпен түсіндір аласыз қиын болған ситуацияны? Қиындықты енді екі периодқа бөлейік. Бірінші жаңағы жалпы осындай шешенді өнерге байланысты үйірме жасаймыз, сабақтар өтеміз деген видеосын түсіріп алғаннан кейін осыны жариялау дұрыс па, жарияламай осы қалпында кете бергенім дұрыс па деп ойладым да. Халық жаңа Мейірбек мырза айтқандай, халық не дейді? Болды сізді ғой? Иә, болды. Болды. Кейін оны жарияладық, тәуекел етіп, бірақ халықтың көпшілігі ойбай. Осы момент айтып отырсыз, пока кейін болды. Вот жариялайын деп отыр. Сомнение болып тұр, күмән болып тұр. Вот қалай болды сол? Мында ғой, жаке, бізде татуға келген адамдар сондай кемшіліктермен бөліседі. Yeah. Мына мынандай ситуация болды, өзім қатты қиналдым деген сияқты. Видеоны түсіріп қойдық. Мына осындай сөз қадыры, өз қадырыңа таратарлық курсымыз өтеді деген видео дайын күйінде тұр. Енді Instagram-да prime time уақыты зерттейсің, жаңа сағат 8-10 деген сияқты. Қай уақытта халық белсенді, соған жариялаймыз деп отырған кезде мен телефонымды өшіртсін. Жарияламай ма, жариялап па? Жарияламай өшіртсін. Өйткені қазір жариялай деген продюсерлер шығады ғой. Мен өзім Астанаға қашып кеткенмін. Алматыда болсам, өздері телефонды алып басып тастайын деп тұр. Телефонды өшіріп тастадым. Бірақ продюсерлеріңіз осы не екен, ақшаға қолаған ба не? Енді оны өзінен жеке сұхбат аласыздар деп. Бірақ енді былай қарасақ, кейін қарасам, мен көпірдің тура ортасында тұрмын да. Мен енді Алматыға барып қойғанмын, видеосын түсіріп қойғанмын, адамдармен ақылдасып қойғанмын. Бірақ көшім деп айтқан жоқсыз әлі? Оны шешім қабылдаған жоқсыз, көшім деген? Жоқ.
Көпірдің ордасында тұрмын, мен артқа қайтып кетсем, онда Алматыға не үшін бардым, бүкіл жан сүйім үшін, группаны не үшін шақырдық деген сияқты. Енді көрейін енді, жариялап көрейін деп, бәрі тәуекел еттік, видеоны жарияладық. Бір 100-ден астам комментарий қойдым, есімде жоқ. Жариялап тақ телефон ұшып салды, қалай болды? Өшірдім ба, ол жер есімде жоқ, бірақ жаңағы продюсер хабарласа да ол деген сәтте өшіріп салды. Сөйтіп телефонды қосып тәуекелет видеоны жарияладық. Сол есімде жоқ нақты қанша комментарий екен. Пайызға шаққанда бір 95%-дай халық деген кәдімгідей ойбай, сен қаяқта жүрсің, келдің ба деген сияқты. Бауырым деп пе? Иә, бауырым деп сөйлеп жылап көрістік қой халықпен. Сонымен бір-бірімізді құшақтап. Бір жеңілдік болдыңыз. Жеңілдік болдық. Сөйтсем шын мәнінде әйтпесе оны жасап көрмесек, сол саланың бос екенін білмейміз ғой енді. Сөйтіп жариялағаннан кейін барып халық өте жақсы қабылдады. Сөйтіп ол жоба біз ойлағанбыз бірлікпен ғана бітіреміз, тәмамдаймыз. Бірақ оған дейін әлеуметтік желіде болсын, жалғыз маған емес, басқа қымдарға да солай деп ойлаймын. Ойбай, маған деген қызым Асеневалға қатса, таныстыру жазып берші, балам Жігіт Сұлтанына шығайын деп отыр, сөйлей алмай жатыр, бірдеңеде сірдеңе ертең жиналыс еді деген сияқты. Бізде Астанада бір мекемені басқаратын бір бауырымыз бар еді, сол хабарласып тұр, ертең 9-да мен жаңағы министрлікте отчет беретінім, не жазып берші деп есепті. Кәдімгі жиналыстың тілінде жазып берші деп. Мен қашан болады десем, ертең 9-да болады дейді. Мен айтамын, ертең 9-да болса болды, оған ештеңе жасаймаймыз біз. Қазір өлтіріп жазып бергенмен ол саған сіңбейді. Таңертең сен өзің сөзіңмен менің сөзімді шатастырасың, сонымен абдырайсың, қызметтен ұшып кетесің, қоя сал деген сияқты. Сондай ұсыныстар көп та. Ана жерде сөйлеймін, мына жерде сөйлеймін, тойдағы тілек, анау мынау деген сияқты. Оның барлығы сұраныстың көп екенін білдіреді ғой. Енді бәріне жеке-жеке түсіндіру мүмкін болмағаннан кейін неге соның бәрін бір аудиторияға жинай салмаймыз? Жинап жинап көрейік деп содан шыққан идея ғой. Сол маған Уоррен Баффеттің сөзі есімде де, егер дейді адамдарды ең бірінші қандай курсқа бару керек дейтін болса, мен мынау ораторлық өнерге бар деп айтатын едім дейді. Негізі шынымен ораторлық өнерде біреудің алдында өз сөзіңді қорғай алу, өз ойыңды дұрыстап айта алу, жаңағы тойларда тілек айту деген сияқты ғой. Сол үлкен қорқыныш негізі қоғамда, иә мысалы мен байқаймын да. И сол адамда ашылу мынада, мысалы не бірінші не кедергі болған, не үшін ол қорқыныш қайдан пайда болады, и оны қандай шешуге болады жолдармен? Мен осы жерде бір әдемі сұрақ, мынау ораза айы болды ғой. Сол оразаның кезінде енді карантинге байланысты не мешітке бармайсың, ауыз ашарға бармайсың, үйде отырып халыққа бір пайдалы ақпарат бере салайықшы деп қарапайым су ішу әдебі бар ғой кәдімгі. Отырып ішу керек, үшке бөліп ішу керек, суға үрлемеу керек деген сияқты. Соны инстаграмда сторизге жарияладым. Халық деген оразаның соңғы күндері болатын. Неге осын сіз оразаның басында айтпадыңыз? Біз 30 күн бір дұрыс емес ішіп жүріппіз ғой суды деген сияқты дайректерінде бомбалап жіберді да. Сон кейін ойлап отырсам, біз өзіміз білеміз деген нәрсені халықтың бәрі біледі деп ойлайды екенбіз де. Бізге ол қарапайым заңдылық енді, біз оны ерте жастан көрдік қой, суды оң қолмен ішу керек, тұрып ішуге болмайды, денсаулыққа зиян деген сияқты. Бізге өте қарапайым, біздің әулет, біздің қасымыздағы достарымыз біледі деген нәрсені бүкіл халық біледі деп ойлаймыз да, ал одан бейхабар адамдар өте көп екен да. Сол сияқты шешендік өнерде мысалы біз тойға барып екі ауыз сөздің басын қосып сөйлеп бізге оңай болғанмен, жаңағы үйірмені, жаңағы курсты өткіземіз деген кезде енді ондай проблема жоқ шығар деп ойлайсың да. Бірақ шын мәнінде кәдімгідей тойға баратын кезде Google-дан тілек жазып алып, тамада тост бергенше тамақ жемей, жаңағы Google-дан жаттаған тілегімді ұмытып қалмайын деп дірілдеп отыратын адамдар болады екен да. Билейін десе басынан ұшып кететін сияқты ана тілектері. Билемей сөйлеп болғанша, сөйлеп болғаннан кейін барып тамақ жеп, ол кезде түнгі 12 болып халық қайтайын деп жатады. Сол сияқты бұл шын мәнінде адамның бойындағы үлкен қорқыныш. Енді біз осы сабақты өткізген кезде бізге Қызылорда қаласынан, есімін ұмытып қалдым, Ерке болам ба, Нұрсұлтанда бір азамат келді. Банкте істейді екен. Банкте әжептәуір қызметкер. Сонымен Қызылордадан, мен Талдықорғанда карантинде жатырмын, Қызылордадан іздеп келген ғой. Осындай сабақтарыңыз болып отыр екен, мен осылай қызмет барысымен Астанаға ауысайын деп едім. Бірақ Астанаға ауысайын десем, мына пресс-служба келген кезде быт-шыт болып кетемін дейді. Бірақ интервью берердің алдында бүкіл коллективті жинаймын дейді. Так осындай да осындай, банктың несі осындай, валюта осындай деп бәрін есеп қисап шығып тұрамын, дұрыс айтып тұрмын ба дейді. Коллективім бәрі дұрыс айтып тұрсыз, дұрыс айтып тұрсыз дейді. Пресс-служба келген кезде бітті, басынан ұшып кетеді дейді. Сонымен сөйлесіп отырмыз, бір апта болды, екі апта болды. Сонымен әңгімені айтып келіп, өзі бір кезде мойындады. Не болды дегенде, мектепте оқып жүрген кезде тақтада тұрғанмын сабақ айтып, аузымнан бір ұятсыз сөз шығып кетті автоматом дейді енді. Бүкіл класста отырған 30 бала ду етіп күлді дейді. Соғысын қып қызыл болып кеттім дейді да. Содан бастап мен Қызылордада мектепті бітіргенше мен тақтаға шыққан кезде бәрі айтады, қараңдар, қызарады деп айтады дейді да. Мен қызармасам да, қара жанып кетеді, жанып кетеді дейді, сразу автоматтан жанып кетемін дейді да.
Қазір психолог десеңіз. Енді ол жағын аралық деңгейге шығып кеттік. Таныс психологыңыз осы емес пе, қоңыз бірі сіздің? Енді ол жеке деп қойды. Сондықтан көп жағдайда осы... Сонымен жаңа тауып алдыңыз? Тауып алдық. Сосын қалай емдедіңіз? Сонымен біз айттық сізге, біз емес, бізге дейін кабинеттер бар кіріп шығатын. Мамандарға... Таныс психолог болса оған бар, қоңыз бірі деп. Психологтарға барыңыздар, сол емделіңіздер. Одан кейін барып, осы біздің салаға келсеңіздер болады деп. Өйткені біз енді кәсіби маман болмағаннан кейін оны не деймін дейсің. Көп жағдайда адамдар осы жаңағы бетінен қағып тастағаннан кейін, аузынан бие деп сөз байқамай шығып кеткеннен кейін болатын шығар деп ойлаймын енді. Проблемалар содан туындайтын шығар. Айсканер мырза, мысалы сіз өткендегі бағдарламалардың бірінде талқылаған мықты тақырыптардың бірі болды, анау экстраверт пен интроверт ше. Осы жердегі мысалы адамдар мысалы біреулер экстраверт, біреу интроверт болады мысалы да. Олар қаншалықты осы ораторлыққа бару керек, бармау керек? Қалым ретінде сөйлейді. Қалым ретінде не ойлайсыз осыған байланысты? Қалым ретінде, қалым ретінде деп ана не болатын сияқтымыз, енді қалжың ғой десем, бірақ ғалым деген сөзді құнсыздандыратын сияқтымыз. Ой, бәс! Шығатын жері қаяқта сөйлейді. Кетейік құрсы бар ғой мына жерде. Мен ана бағана ана кісінің клиенті қызарған сияқты, мен қызарып отырмын қазір күлген. Көрдіңіз ба қандай? Келесі бағдарлама. Четко түсіп, пык сұрайды ғой. Сұрақ қойған не қойсын? Я алып, сен сұрағыңның бүкіл несін бар ғой? Аларына. Сұрақ не сұрақ? Экстраверт пен интроверттің арасындағы... А, неге бару бар? Осы қалай әсер етеді деймін, ораторды. Біреулер шынымен табиғатынан өздері тұйық болады да, оларға мысалы өзін кінәлап жүруі мүмкін. Ана нем бар ғой, білесің ба? Бақылау ше, халықтың алдынан шығатын көбінесе тренерлер, спикерлер, басым көпшілік жағдай 70%-дан астамы интроверттер ғой. Иә, негізінен интроверт, яғни оларға халықпен былай тіке қарым қатынасқа түсу, былай оңай сөйлесіп кету дискомфорт та. Олар сол бір бағанағы халықпен сөйлесу қажеттілігін сахнадан жабады ғой. Сахнадан мінберден шығып жабады да. Оларға жаңағы бір тақырыпты түсіндіру негізі интроверттерге жеңіл болып жеңіл беріледі. А былай неғыған кезде енді егер қарым қатынас андай сөйлеу жағынан алатын болса, не қылу керек сияқты. Мен ойлаймын, сөйлеу қабілеті немесе жаңағы риторика деп алатын болсақ, барлық адамға керек сияқты, қандай болсаң да, интроверт болсаң да, экстраверт болсаң да, әйтеуір өйткені бәрібір бір қарым қатынасқа түсу керексің ғой. Мен осы жерде қоса кетейін, бұл кісі дебат бойынша Қазақстанның чемпионы. А, нені қосқым келіп отыр, жаңағы қорқынышқа қатысты сауалнама бар да, адамдар неден қорқады дейді ғой. Сізге топ 10 қорқынышты анықтайды да. Оның ішінде жаңағы ксенофобия бар, яғни Қытай халқын жаулап алады деген қорқынышы деген сияқты. Бұл бүкіл әлемдік неде сауалнамада. Соның ішінде не екінші орында өлім ғой. Адамдар өлімнен қорқады. Бірінші орында public speaking дейді, халықтың алдында сөйлеу. Ең көп адамдардың қорқатын қорқынышы да. А ол көбінесе бағанағы сияқты кішкентай кездегі саған жаңағыдай бір тақтаға шыққан кезде, немесе бірдеңе сөйлеген кезде, немесе бір қонақтар келген кезінде айтылған сөздердің бірі осы кезде, иә? Бірақ қызығаны ғой, мысалы шамамен бір 2 жасты алатын болсақ, бәрі ара тұр ғой, кез келген бала. Соны айтқым келіп тұр ғой, табиғи нәрсе ма не сөйлеу деген? Енді ана негізі кішкентай кезінде өсіп жатқан психологиялық ортасы оған қауіпсіз болған болса, бала ешқашан қысылмайды. Енді былай жалпы алып қарайтын болсақ, енді мінезі бар бөлек әңгіме ол, бірақ жалпы алған кезде мынандай ғой, оның үстінде дым киім болмауы мүмкін, бірақ еш қысылмайды ғой ол ше. Өзінде бірдеңке дұрыс емес деп ойламайды да. А мына жерде ойлашы, сенің өзіңде күмән бар болатын болса, менде бірдеңке дұрыс емес деген, оны тағы халықтың алдына шығып сөйлеу керек болатын болса, еселейді ғой. Мен ойлаймын да, халықтың алдына шығып сөйлеу сенің іштегі бар уайымдарыңды еселейтін құрал болғаннан кейін шыққысы келмейтін сияқты көп адам. Вот осындай вот көрдіңіз ғой, ғалыммен жұмыс істесең осы. Мысалы құлан мырза, сізге сахнаға шығу қиын ба, қиын емес пе? Мысалы табиғатыңыздан сіз андай бір қатты ашық адам емессіз ғой, неге бірақ сахнаға шыққан кезде арқаңыз қозып ағып кетесіз ғой. Басында қиын болған, кейіннен кейін жоқ, вообще қиын ба еді? Қиын болған жоқ. Қаншалықты қиын? Бірден 10-ға дейін бір қиын емес, 10 қатты қиын. Қазір енді қатты не емес шығар, үйреніп қалдыңыз уже. Бұрын қиын, басында бәріне қиын болатын шығар. Бұл кісі ерекше қиын болған сияқты. Маған ерекше қиын болды. Енді ол мен есімде тікелей эфирде отырмын. О, айтып беріңіз соны, давай айтып беріңіз. Тікелей эфирде отырмын, мен жақсы сөйлеп жатырмын бәрі. Инстаграмда? Иә, инстаграмда отырмын. Сосын бір кісі Қумаш деп жазады да. Қумаш дейді. Комментарийға? Иә, комментарийға. Мен қуып кеттім сосын. Жоқ, погоди, мен көріп отырмын тікелей эфирші, зама кетіп қалды. Не қыла алмайсың, действительно көріп тұр. Сосын мен не отқам, көріп отқам, неден қоламыз айтып, ай айтсаңшы дұрыстап енді. Дұрыстап мақтаңшы мен дейді. Иә, дұрыстап айтсаңшы. Сол кезде поддержка қалай болды? Иә, содан кейін Қуаныш мырза запрос жасады, тікелей эфирге шықты. Содан кейін Қуаныш мырза өзі шықты да, маған күшті поддержка беріп жүр, енді тыңдаңдар, айтыңдар, мына құлан тыңдаңдар деп. Бірақ шынымен бағанағы кісі ол қандай кісі, мен білмеймін, ол Қумаш деген сөзден қуып кетсең.
Ол мен білмеймін енді. Ар жақта сен неде отсаң, офлайн отсаң, арасында біреу жаңағы сондай сөз айтып қалатын болса, ана жерде мен қатты қызарып даже Енді мәселе бұл жерде негізі офлайнда айтпайды ғой, иә. Аудиторияның өзі неше түрлі оқымаш мысалы көріп жүрсіз ғой сіз. Жоқ, ол басында ғой. А қазір бәрі де қарамайсың. Ә, қара. Пекин ана көрінеді. Бұл жақсы, сіз немен жақсы көресіз ғой. Удар жақсысы да. Міне, қосылып алдық. 5 минут қарап қой, бар, қасын ішіне айтыңыз. Үлгердіңіз, иә? Иә, вот қарашы көріп отқам. Ана мен ана адам табит етіп отырмын, пока қарай мешіна, ешіне ғана келіп. Жоқ, өзі неде өнерде де көп жаңа сағысынып қайдан сахнаға шықпай қойған адамдар. Мысалы енді бұл Құлан Мұржанның бір жағынан саспауға құқығы бар десек, неге дегенде боксының алдына келетін аудитория көп жағдайда боксын тыңдауға келетін аудитория. Тыңдауға келетін аудитория. Боксы ұстаз ретінде жаңа білгенімен бөлісу ретінде сабақ бергеннен кейін бәрібір тыңдаушы аудиториядан бір бас жоғары болады. Ал біздің бала кезімізден көріп өскеніміз жаңа мүйізі қарағайдай профессорлар Қалымдар. Осы бірші, мүйізі қарағай деген мағына не? Осы мен түсінбеймін бір ғой. Енді мүйізі қарағайдай деген қарағай ағашын көргесін. Кәдімгі. Жоқ, мүйізі бар деген оны түсінбеймін да. Вообще дұрыс. Жоқ, мүйіздің үлкендігі деген. Соғы осы бұхама деген сияқты болып тұр ғой. Бұғылардың арасында ғана. Енді бұғының ірілері және көш бастап жүретіндері сол мүйіз үлкендер ғой. Жаңағы отарды қорғап қалатын да қасқыр келсе сүзетін деген сияқты ғой енді. Мүйізі қарағайдай. Бұны да жазып қойыңыздар. Біздің бала кезімізден көріп өскеніміз, сенің сөзіңнен қандай да бір мін табылып қалама деген аудитория отырады. Сынап отырады. Иә, сынап. Қазы ғой енді ол бал беретін. Ол бір адам. Екінші аудитория үлкен. Мысалы Алматыда айтысу, ол негіз басқа өңірлерге қарағанда қиындау. Неге дегенде бұл жер айтыстың ордасы. Бұл жер жазушылар көп, аудиторияда көрермен болып отырған адамның өзі кәдімгідей айтыстан біраз хабардар кісілер. Иә, конечно. Екінші ол екінші сізге келетін жаңағы не? Дискомфорт. Үшінші жаңағы сенің атыңды тарихтан өшіріп, қарабет қылып жіберейін деп қарсыласың отырады. Үшеу. Сол үштіктің ортасында критик бар да кейін шығады. Иә, одан кейін газеттердегі әңгіме бөлек ол. Содан кейін сол жаңағы үштік дейміз бе, төрттік дейміз бе, соның ортасынан тыпырлап-тыпырлап су мен отқа тимей шығу ғой ол жердегі ақынның міндеті. Ал енді біз сізді тыңдаймыз деп отырған адамға ол жерде енді қысылу кішкене анағұрлым аз болады да. А мына жерде қай жерден неғып қалады екен, қай жерде бір бәле болады екен деген сияқты барынша сақтанып сөйтіп шығасың ғой. Осы жерде сізге енді қазір негізі рахмет. Мен бір сұрайыншы сізге дейін. Жаңағы Құлан Мырзаның жаңағы қысылып қалмауына, ананың бір өткен шақтағы бір кері әсерін тудырмауға атсалыстыңыз ғой. Сіздің солай спикерлігіңізге атсалысқан кісілер бар ма? Сіздің сөйтіп қысылып қалған кезде бір көмектескен? Осыған как раз мен жаңағы сізге қойынып сұрақ болсын шынын керек та. Менде дебат болған да. Мен өзі өмір бақи тез сөйледім, дикциям қатты болмады, даусым бір жіңішке болды деген сияқты. Менде болды ол, дискомфорт болды. Бірақ ана мектептің арасында жүргеннен кейін класстың арасында мен білімім ішінде болды. Сол кезде маған дебат көмектескен да, сол бір жаңағыдай сытырылып шығудан, сөзден бір шығудан ше. Соған сұрайыншы деп едім сізге негізі. Дебаттың осы өнерді, сөйлеу өнерін меңгерудегі несі қандай? Дебат кәдімгі риторикаға немесе ана ораторлыққа келе бермейтін сияқты, оның функциясы мүлдем бөлек деп ойлаймын да. Мысалы риторикада немесе жаңағы ораторлықта ол көбінесе форма ғой. Жаңа мәнерлеп сөйлеу, даусыңның жақсы болуы, жаңа түрлі бір сөз тіркестерін қолдануыңыз. А дебатта, пікірсайыста ол аргументация. Даусыңыз жіңішке болуы мүмкін, жағымсыз болуы мүмкін, тез сөйлеуіңіз мүмкін, бірақ сіз аргументациямен адамның ойын өзгерте аласыз да. Сонысымен ғана ерекшеленеді және пікірсайыстың бар беретіні сол ғана деп ойлаймын негізі. Мен өйткені пікірсайыста облыстың чемпионы болдым. Пікірсайыс дейді ба, бір сөйлеу, сондай бір жарыс бойынша бір облыстың чемпионы болдым. И мен сол жерде тұрдым да, мен ойладым, жалғастырайын ба, Өркен Мырзаларды пікір сөзі жамбыл облысы жүр екен, мен сол кезде жарыста. И мені республикалық неге жарысқа жіберіп жатыр. Сол кезде мынадай шешім қабылдаған дебат. Бұл бәдік дейді ғой, бәдіктіктен басқа беретін нәрсесі жоқ. Мен өзім ойладым, бұл бәрін емес, өзіме маған беретін нәрсе жоқ. Өйткені мен уже содан кейін байқағам, уже салғыласа алатын болдым. Мамам да маған ұрсатын, сен өзі сөз жаттап туғансың деген сияқты. Өйткені анау кісінің әңгімесіне сен аргумент тауып беріп тұрсың деген сияқты. Мұғаліммен жайлап уже мұғалімді жеңе алмай жатқанын көресің да, мен ойладым, маған бұл салғыласудан басқа ештеңе бермейді. Сондықтан мен қоя қояйын деп, мен өзім бізде запасной командалар болды, соларға мен орынды беріп, одан кейін мен вообще дебат қойып кеттім. Сол неден кейін ше. Менде сондай болған.
Bırak karab olsam kengi men söylüyor, ne kılıp, psikolog olsun, başka olsun, ana razborga olsun, mağa mısın kat tığımı düzgün olası. Sonunda bala kışan devasından şıkkın kese bu adamın debattığı, polçaysa bir jana atalan retinde bizim psikologiyalı kümekimiz bul bürk, deyip otsuz. Екіншіден бұл қалай шыңдайды оны деймін да, оның өмірде қалай практикасы болады, оның қалай түп-түпті көріп бар. Мен толық келсем, ана не деймін, пікірсайыста, кемі бір 95% адам пікірсайыстан сол жаңа бәдіктікті әдесе мәдеуді алып кететін сияқты ше. Яғни адам ол жерде бір сөйлеу керекті үйренетін сияқты. А негізі шын мәнісінде пікірсайыс аргументация дегені бағанағы ол тыңдауды үйрену ғой. Егер шынымен пікірсайыс жаңа қалған 5% адамға тыңдауды берген болса, онда үлкен бір сабақ болады өмірде. А баланың ертеңесінде, мысалы, кезінде ежелген елдерде, Греция, Римде оларда андай бар да, тривиум дейді ғой. Я үш пән ғана оқытады да, соның біреуі не? Риторика ғой. Риторика. Я жеке одан бөлек мынау нәрсені сұрағым келеді да, сіз қараңыз, енді айтыста болсын, басқа да болсын, жаңа бір құсас көршілер салада жүрмін ғой деп отырсыз ғой. Енді бір салада енді сіз шынымен де жақсы өнер көрсетсеңіз, жақсы перформанс дейді ғой, жақсы бір еңбек етсеңіз сіз ол кезде халықтың шапағаты мен құрметін алдыңыз. Может быть, ары қарай там бір сияқы болатын шығар, жарыстың болмаса бір демеушілердің бір сөйлеу машинасы болатын. Иә. Ал екінші этапқа келгенде, бұл енді ойлаймын, бұл оңай этап емес, мен бұл этапты мен өзім қатты қолдаймын бір жағынан да. Сіз өзіңіздің еңбегіңізбен сол сіз көріп отырған көрермендердің алдында шапағын тек қана алып отқан болсаңыз, бұл жерде ол кісілердің енді жемежем келгенде және де орысша айтады ғой, сухо мастатки, сол кісілердің енді ақшасын да алып отырсыз да уже. Ақша сатып отырсыз. Бұл қалай болды? Бұл өту. Өйткені мен ойлаймын, екінші сату бұл бәрінде бар нәрсе, бірақ сізге қалай болды? Енді жаңағы видеоны жариялаудағы қысылғандағы мақсатымыз халықтың пікірінен емес, жаңа сатудағы мәселе ғой. Оған өйткені жаңа Инстаграмдағы өз аудитория өзі әртүрлі ғой енді. Біреулер сатып алуға қабілетті, біреулер ондай жай ғана әңгіме тыңдау деген сияқты. Маған жұмбағы сол біздің аудитория ондайға қаншалықты қабілетті дегенді білу қиын болды да. Өйткені мен оның алдында жаңа запрос жасап өткізсем қалай қарайсыздар, осыған сабаққа келер ме едіңіздер ақылы болса деген сияқты нәрсе болған жоқ бізде. Қалай жарияладық, солай болды. Қиын жері сол болды. Біз грубо говоря, кешірім сөзін айтамын. Yeah. Біріншісі сізде шешім қабылдадыңыз, окей, жариялады. А екінші, жаңа айттыңыз, бір екіге бөлсек болады. Yeah. Бірінші, екінші сол сатуды меңгеру қиын болды ма, қалай болды? Сатуды меңгеру қиын болды, иә. Сатуды меңгерген кезде мына нәрсе сатылады, осыны ақылы түрде өткіземін деген нәрсені айту. Кәдімгі бір ұят сияқты да, барлық қазақ менталитетте солай ғой өзі. Сол нәрсе кішкене қиындық тудырды. Өйткені ең қиналған жерімізде жаңа видеоны жариялауда халықтың пікірі анау мынаудан гөрі осы ақылы деген нәрсені жеткізу өте кішкене қиындау болды. Мысалы үшін курсы менің 15 мың деген тұрады деп айту қиын болды. Қиын болды. А бұны енді қазір қаншалықты жеңдім деп ойлайсыз болса, қаншалықты бұл тақырыпта сіз өзіңізді еркін сезінесіз? Егер бірінші мысалы біз 6 айға созылды дедік қой сабақ. Бірінші сабақ өткен кезде халықтың кері байланысы, кері пікірі болмаса, мен әлі күнге дейін сатылады деп айтуды ар санайтын едім, ұят көретін едім да. Өйткені шын мәнінде біз осыған дейін қысылатын едік, мынау өте бір оңай шешім болды, сізге рахмет, анау мынау деген сияқты пікірлерін естігеннен кейін шын мәнінде мен осы уақытқа дейін сіңірген еңбегім оған пайдалы болып жатса, ода қысылатын ешнәрсе жоқ деп. Қазір сіз үшін сату не? Қалай болады? Сату өнер. Қазір иә? Сату өнер. Қаншалықты меңгеру керек деп ойлайсыз вообще? Көп адамдарға. Өте жоғары деңгейде меңгеру керек. Сатуды. Өте жоғары деңгейде меңгеру керек. Оның үстіне мына әлеуметтік желідегі бизнесі барларға өте жоғары деңгейде меңгеру керек. Өйткені мысалы мен ешқандай маркетолог емеспін мысалы да. Бірақ кәдімгідей адамдардың сатудағы қолданатын сөздер бар ғой мысалы. Соны бірден құлаққа түрпідей тиеді ғой, естіген кезде де бір ыңғайсыз болып бірден аңғарып отырамыз да. Нені? Триггер. Иә. Қалай айтылады? Триггер. Триггер. Не нәрсе ол триггер деген? Триггер деген. Әсер ететін бар. Жоқ, сатып алуға итермелейтін әрекеттер ғой, сөздер. Иә, мысалы, енді үнемі ол жерде сабақ беруші адам ретінде отырмайсың ғой әлеуметтік желіде. Өзің де тұтынушы ретінде мысалы біреу маған бір киімді сату барысында бір қолайсыз сөз айтып қалса, осыны ала салыңдар, осындай нәрсені сатамын деп бірден әкеп айтқан кезде мен тұтынушы ретінде одан отказ беремін да. Сондықтан кейде ойлайсың, осы кісілер бір сатуда қолданылатын сөздерді, жаңағы маркетингке байланысты бір тәжірибелерді білсе, бәлкім бұның саудасы басқаша болар ма еді деп ойлайды. Енді көп мысалы мынандай да, қарапайым жарнаманы алайық та қазір. Мына IKEA-мен қандай да жиһаз сататын
Сол жиһаз сататындардын эн тоже анализге келет да бул жерде. Сол IKEA'нын парақшасын қарасаңыздар, олар еш қашан орындықты орындық деп жарнамаламайды. Мына орындық алыңыздар деп айтпайды еш қашан. Орындықтың үстінде йогуртшы күліп отырған баланы жарнамалайды да. Мысалы диван болса, диван сататын болса, диванның үстінде семьясымен бите отырған кәдімгі бір бақытты отбасын, яғни эмоцияны береді да. Ал олар келіп, мына диванды алыңыздар, керемет, Бұлғардан келген десе, ол маған мысалы өтпейді. Сонда адам жаңа психологиялық тұрғыдан осындай диван алсақ бәріміз бақытты болып отырады екенбіз ғой деген сияқты бір дүниелер. Контекст. Иә. Сондай бір тонкий бір моменттер бар да. Кейде мысалы парақшаның өзіне кірсең тек қана сол өнімнің өзін жарнамалай береді ғой мысалы. Өнім емес, ескінде айтқанша қалым ретінде дейсің. Не дейді? Тауар жарнамалайды. Тауарды дұрыс айтасыз. Тауар өнім емес пе? Жоқ, айтыңызшы. Неде бар да, кәсіпкерлерде product thinking дейді, яғни өнім деңгейінде ойлана алу. Мысалы тауар, мысалы тауар ол біздің сататын заттарымыз ғой. Мысалы телефон ол тауар, газет ол тауар деген сияқты. Бірақ бағана сіз айтып отқандай ол жаңа клиенттің белгілі бір мәселесін шешкен кезде, қажеттілігін қанағаттандырған кезде ол өнім деңгейіне ауысады дейді. Мысалы телефон ол телефон емес, ол кезде ол статус болады дейді. Газет ол газет емес, ол өзекті ақпарат болады деген сияқты. Егер мысалы газет сату ол қашанда қиын. Да, білем. Егер соны сен жаңағыдай өнім деңгейіне шығарып бұл өзекті ақпарат деп сатсаң, сен оны көбірек әрі қымбатырақ сатып аласың ғой. Мысалы телефон ол статус деген сияқты. Ана мысалы үшін өткенде неге бардық қой, Ақтөбеге барған кезде ма? Компас бар біздің жақ, компас қой мен, компас бар. Екі жанармай станциясы. Екі жана, шынымен екі АЗС тұр. Сол жерде біреуінде адам жоқ, еще екіншісі қымбаттау бензин қарады еді, бірақ тұр да, несінде арзан қымбат. Бірақ мына жерде адам көп та қымбат жағындашы, мына арзанды азақ қой. Қарап отырсаң, ана жерде екені супермаркеті бар, қасында там кафенесі бар деген сияқты. Ол жерге ол бензин алу үшін барған жоқ, ол жерде бір тоқтап, өз жұмысын бітіріп. Ана бір заправкадан жоғары бір неге өткенде, ол бензин алар, бензин сатып тұрса, олар қандай да бір атмосфера, ол қандай да бір өзінің қажеттілігін жауып отыр. Одан бөлек мынау да бар сияқты, ана СПВ дейді ғой, таданың, талғамының бір өсуі, қалыптасуы. Басында ол жаңағыдай орындық алатын болса, оның свойстволарына қарайды да, сипаттарына, ағаштан немесе жаңағы темірден жасалған деген сияқты. Кейін оның преимуществоларына қарайды деген, бұл басқалармен ұзағырақ қызмет етеді деген сияқты. Кейін выгодасына жетеді дейді, мен осының үстіне ұзақ отыра аламын немесе кітап оқи аламын деген сияқты. Сондай талғамның да қалыптасуы маңызды сияқты ол жерде. Бірінші қандай дедіңіз? Свойство, яғни басында мен сипатына қараймын, талғамын. Кейін оның беретін артықшылығына қараймын, түбінде содан алатын пайдама қараймын ба. Енді өнім осы пайда деңгейінде ұсыналуы ғой. Өткенде біз как раз осыны үшеуміз сөйлесіп отырғанда мынандай айттық та, қазақ тілі жарнаманың тіліне еш келмейтін сияқты, өйткені мен төрт тіл білемін. Орыс бір нәрсені айтасың, орысша мысалы үшін әдемі шығады. Да, кеше бір сөз, қайсы бір сөз айтты? Бірденке изобретение деп тұрды, гастрономическое изобретение деп тұрды. Иә, сондай. Соны гастрономиялық өнер туындысы деп аударып, мен тіке аударсам ғой. Өнер тап, өнер тапқыш па? Өнер табысы деп. То есть анау қазақ тілі, анау отыр ғой, жарнама көрсеңіз қазақ тілі покинул чат деген жерде, мына жерде. Түрік тілінде көресің, түрік тілін сатқан кезде бір кез келген сөзі бір сатуға бір итермелеп тұрды. Ағылшын тілінде ол енді айтпасақ та болады. Там enjoy деген сөзді де мысалы үшін бізден айтып көр, enjoy деген ләззат алма қалай да оны тіл не қылмай тұрады. Бұл жерде қазақ тілінің ескендіріміздің оған енді позициясы бар. Біз ол қазақ тілін сөйтіп шектеп қойғанбыз дейді да. Енді ол тек қана бір әдеби анда бар. Түсіндіре кетейінші позиция. Мынандай сияқты мәселе тілде емес, жай ғана сол тіл қазір ана архаизм айналып бара жатыр. Біздің жүрегімізге әсер етпейді да, сезім оятпайды бізде. Неге? Өйткені біздің көбінесе қолданысымызда жоқ. Біз оны жаңа орыс тіліндегі немесе басқа тілдегі баламалармен ауыстырып тастағаннан кейін ана кез келген қазақ тіліндегі сөз бізге андай шорқақ көрініп тұрады ғой, ерекше болып. Иә. Сондықтан қазір тілдің жанашыры, там тіл қазақ тілі деп айтып жүрген адамдардың егер солардың айтқанына сенетін болсақ тек қана онда қазақ тілі тек қана бір әдеби болмаса бір жырлар болмаса бір мақал мәтел болмаса бір айтыста болмаса бір сондай бір 55-тен 60-тан жоғары айтылатын адамдардың ғана әңгімесі болып қалады да ал жастар қазір күн көріп отырған бұл жастар қандай ол жерде елде ол білім алады немесе ол карьерасын жасайды болмаса ол кәсіп бастайды енді біз есі дұрыс жастар үйде жатқан адамды біз қатты не қоямыз ғой қатты ұнатпаймыз бір өсектің тілі болып қалуы мүмкін болмаса ал бірақ осы бір кәсіптік тілге біздің тіліміз кішкене сол бір кенже қалып қалатқан сияқты болып көрінеді да бұған сіздің жаңа айтып отқан жарнама деп отқаныңыз сол болып тұр ғой енді жарнама тілі деп кішкене енді мен оған келіспеймін вообще келіспеймін деген ба бірақ келісемін десеңші мәселе бұл жерде өз жарнама деген өзі бір үлкен сала ғой өзі үлкен бір сала да оның үстіне қазір әлеуметтік желіде орысша жазсаңыз да қазақша жазсаңыз да ағылшынша жазсаңыз да үлкен постты ешкім оқымайды
ол ақпаратты біздің қабылдауымыз солай болып барады да. Барлығы бейнелі түрде көргісі келеді. Не видеомен, не картинкамен деген сияқты. Бұл жерде тілден бөлек сіз жаңағы видеоны қалай беруіңіз, оны қалай алып келуіңізге байланысты біраз нәрсе рөл ойнайды. Біраз нәрсе рөл ойнайды деп ойлаймын. Бізде көп жағдайда мысалы жарнама жасайтын адамдар көп жағдайда танымал адамдарға тұтынушылар сөйледі ғой, танымал адам жарнамаласа, ол міндетті түрде тауар ма, өнім ба, міндетті түрде хит тауар болады, хит өнім болады деген сияқты. Бірақ танымал адамдар жарнамадан көп жағдайда шаршайды. Қалай дегенде, мысалы мен парақшамда 5 миллион оқырманым болса, 3 миллион дейік мысалы, маған күніне 15 өнім келеді, 15 тауар келеді. Мынаны жарнамалап берші, мынаны жарнамалап берші деген сияқты. 15-ші товарға келген кезде ол адам, мынау құрметті ағайындар, су осыны алыңыздар деген сияқты бір не мұрайлы қарайды ол танымал адам. Өйткені ол оған бір әдет болып қалған, су не мұрайлы қарайды. Сондықтан да олардың жарнамасы бір банальный, бір өте бір шорқақ, қызықсыз сияқты көрінетін шығар. Ал тікелей сомен айналысып отқан, мысалы, Өркен Кенжебектің, мысалы, қазақ тілдегі блогерлердің арасында өте жоғары деңгейде ғой, мысалы. Оған жаңағы Samsung бар, Air Astana бар, үлкен-үлкен алпауыт компаниялардың өзі неге оған жүгініп отыр? Яғни, қазақ тілді аудиторияның осы азаматтар қанағаттанар алады. Осылар керегін тауып береді деген сияқты бір тұжырымға келіп отыр ғой енді. Сондықтан мен ойлаймын, адамның өзінің жеткізуіне байланысты ол. Менде керісінше мен келісетін нәрсем қазақ тілі ондай болғанын қаламаймыз. Бірақ мына жолдағы өтірік аудармаларды көргенде мен түсінесің. Ол бір жеңіл емес екен. Оның бір үлкен бір мысалы мен өзім көп жарнамаларды мен қазақ тілінде істеймін ғой. Маған өзіме ыңғайлы және де мен түрік тілін білгеннен кейін ана бір логиканы алып келе аламын да. А мен ойлаймын, егер мен түрік тілін білмеген кезде мен сол Өркенді не үшін қатты құрметтеймін? Өйткені ол түрік тілін білмейді. Мен білемін. И ол ананы ішіме қазақы бір немен бір қазақы бір немен береді да. А мен түрік тілім болғаннан кейін кейде бір сөйлемдермен түрікше құрамын да, сосын бір қазақшаға аудара бастаймын. Мен өзім маған бір тәтті естіледі. Мысалы үшін кеше біз айттық қой, тәтті баға деп ауыстырдық та біз. Сонда жоқ қой, вкусный сын деген болмай тұр. Енді ол мен түрік тілінен алып қолдана аламын. А бірақ кәдімгі қарапайым бір журналист болса, онда қазір ондай іш болмайды да, оған енді уақыт керек шығар. Мен керісінше өзіміз ана тілімізде жарнама жасауға, мысалы үшін Түркияға барған кезде деп көресің, жарнамалар әдемі ғой ана жерде. Мен бұл бір бөлек бір уақыт өткізу маған ұнайды ше. Түріктен жарнама кейде мен YouTube-та кіремін да, түріктің 2020-2021 жылы жарнамаларын қарап отырмын ана жерде. Ана жердегі тарихы бар. И мен білем, мысалы үшін бізде орыс тілі маркетологтар жарнаманы түсіргеннен кейін бір өтірік бір даже отбасылық жағдай айтқан кезде жаныңа тимейді, сезілмейсің да. А ана жерде сен енді қазақша кейбір нәрсе айтсаң, сол өкінішке орай сол шығып жатқанда күйдіреді де. Мәселеға ол жерде неде ғана емес сияқты, жарнамада ғана емес сияқты да. Біздің жоқ, оның логикасы емес. Бізде сияқты мәселе. Бізге ана сөз теппей жатыр ғой. Неге өйткені біздің ішімізде лексикон, минимум лексикон аз да. Лексический минимум дейді ғой. Сол аз болып тұр да. Мысалы мен қазақ тілінде ақпарат тұтынбағаннан кейін, көркем әдебиет оқымағаннан кейін ана сөз маған шетелдің сөзімен бірдей ғой. Мен сезім оятпайды да менде. Ол қандай күшті құрылыммен жазылған болса да, иә. Мысалы қазір көп жастарға енді білмеймін, өткен заманның классикалық шығармаларынан біреуін әкеп оқытатын болсақ, ана сөз аналарды мысалы білмеймін, құйқасын шымырлатпайды ғой. Тура сол сияқты да. Кеше бір блогер қызбен кездесіп сөйлесіп отырдым да, и ресейлік үлкен компания заказ берді оларға қазақ тіліндегі жарнаманы. И ананы қарап тұрмын дейді да, маған текст аударып берді дейді. Осыны оқып бер, бұл жетеді деп менші. Қарап тұрмын, мүлдем ана тікелей аударма дейді да. И келмейді қазақ тілінің несіне ерекшелігіне біздің несіне. Е, былай десем жоқ болмайды дейді несіменші. Тура осыны айттық, қалай істе солай оқып бер, болды деп айтады дейді несімен. Әрине, егер мысалы ол оған да жаңағы жарнаманың әлсіз болуына да әсер етіп жатқандар бар ғой. Өйткені ол басқа тілден заказчиктер көбінесе тапсырыс берушілер. Иә, иә, иә. Басқадан берген екен, мен де ойлаймын да, осы да әсер ете ма деп ше. А оны өзіміз дамыту керек. Блогер жауапты ғой оған. Блогер алмау керек қой рекламаны. Сен ақша керек екен. Қана ақша керек болған қалай алмайсың сен оны? Сен жаман нәрсе жарнамалап отырсың ба? Жоқ. Саған жақсы ақша төлеп отыр ма? Нормально мысалы. Сондықтан жа солында мен тіліміздің әлі оған некем боламай жатқан жаңағы бір біздің бір аудиторияда несі бар шығар, бір әсері бар шығар. Бірақ мен ойлаймын, мен қазір шырылдап жүрген нәрсем осы қазақ тілін осы бір коммерциялық тілге айналуына қадам үлес қосу. Қазір бизнес тіліне айналғанына. Біз қазақ тілі бизнестің тіліне айналмайынша ол енді анау адам, кейде көп адамдар көресің, мысалы үшін сіз байқаған шығарсыз, өмірде қазақ тілді адам, анау адам қазақша сөйлейді, бірақ өзінің посттарын, болмаса бір кейбір кезде хабарландырмаларын орыс тілінде жазады. Өйткені ол білемін де, ол қазақ тіліне ойын жеткізмей тұр ол, ана неге оның үстіне ол жаңағы коммерциялық ойын жеткізмей тұр да, оны орысша айта салған жақсы да. Сондықтан да мен ойлаймын, біздің қазіргі алдымызға қоятын жағдай міндетті түрде мен осы қазақ тіліне осы бір коммерциялық нәрсені
бере алу. Брендтердің қазақша сөйлегеніне қазір ат салысу, қазақ тілді маркетологтарды шығару деген сияқты ғой біздің ойымыз. Ондай болашақ болмайтын сияқты. Неге? Келе тұр ғой. Өткенде қанасы. Қазіргі жастарды алайық. Немесе алыс қарамай өзіміздің балаларды алайық та. Олар қай тілде сөйлейді? Мысалы, қазіргі қазақ тілі бізге былай әрез-әрез әсер етіп отқан кезде аларға мүлдем теппейтін сияқты мен. Сонда не сонда ғалымдар болды бір сорлы ғалымдар ұнамайтын андай білесіз ба? Андайш. 2050 жылы климат өзгереді, 1,5 Цельсий градус болады, мұхит ерейді деген әңгіме айтып отырсыз. Ғалымдар дерек айтқан үшін кінәлі болса, кінәлі болса. Ғалымдар пессимистік болашақты айтып отырған ғалымдар бар ма сол сияқты? Реалистік қой, реалистік қой. Жоқ, одан бөлек енді қазақ тілі аудиториясы да кеңейіп келіп жатыр. Өсіп жатыр. Өсіп жатыр, иә. Бірақ сіз оған не дейсіз? Қазақ жаңағыдай қазір негізі толерантты түрде қарау керек деп ойлаймын ондай кісілердің ойына да несімен сіз оны қатты бірақ жаңағыдай күдерізіп қарамау керек та бастысы күдерізіп бокс күдерізіп қарап жатыр ғой жоқ күдерізіп қарамау мысалы қарапайым мысалы ТТБ-ның өзін алайық қазір просмотр қалай жақсы өте жақсы неге значит подкаст қазақ тілінде подкаст сұраныс бар егер осындайлар істемесең онда болашақ жоқ дейсің ғой онда болашағы жоқ иә сол үшін қараңыз ТТБ-ны кімдер көреді нелер ештеңе демей қойшы Наймен бұрға еді, наймеше, наймеше. Ал, бұрға еді. Ішінен су құйып берейін мен. Ауырақ дейсіз деп ашын іш. Жоқ, егер шындық айтқан үшін таяқ жеу керек болса, таяқ жеуге дайын. Жоқ, мысалы, мен қарапайым бір мысал айта салайын. Біз осы бір үш мәрте ме, Шевролеттің жарнамасын жазадық. Автокөліктің. Сонда жаңағы есі дұрыс машина рекламасын істемейді екенсіз бірақ сіз иә тойотаға да бардық қой қуанышымыз иә осы сөзіңді айтатынын біліп тұрсыз иә сонда жаңағы өзі неміс қыз менеджері сонда айтып отыр да біз осы қазақ тіліндегі аудиторияға жарнамаға мұқтажбыз дейді да сіздер осыны бір жарнамалап берсеңіздер дейді кейін біраз уақыт қарап отырсам біз үш жарнама жасадық кейін Тенгриньюсқа бір жаңалық шығыпты да қазақстандағы ең жаңа өтімді көліктердің ішінде Шевролет көш бастап тұр деп ой мынау кісі кейін жаңағы скриншоттап жаңағы юлияға жіберемін ғой енді мынаған біздің үлесіміз бар шығар десем бар бар дейді да енді қазақ тіліндегі жарнама өтпейді қазақ тіліндегі аудитория орысшаны да түсінеді ғой деп олар қарап отқан жоқ олардың өзі жаңағы неміс болса да осы аудиторияны бір кәдімгі риза қылатындай бізге жарнаманың мамандары керек деп анализ жасап отыр ғой оларды үлкен компанияда отырғаннан кейін сондықтан ойлаймын олардың өзі үміттеніп отқан кезде біз болашағы жоқ деп қараған осы жерде мен мына бір ойымды айтқым келеді ескендір мырзаға сіз жаққа жібердім ары қарай не болса да ма аргумент так аргумент деп па аргумент так аргумент контраргумент айтып отырмын давай айтыңыз мәселен мына тіл қалай дамиды тіл қалай қазір коммерцияда бизнеста қазақ тіліне басымдық бөлініп жатыр не үшін өйткені ол ақша көбірек табу үшін ғана өйткені қазақ тілді аудиторияның жалпы алған кезде көлемі өсіп жатыр түсінбі көп енді қазақ тіліндегі жарнама өзгеруі мүмкін бұрынғыдай тіке аударма болмауы мүмкін бірақ тіл мынандай бизнестің тілі болғаннан тұрмыстың тіліне айналмайды ғой ол бірінші тұрмыстың тіліне айналғаннан кейін барып ол бизнестің тіліне айналады да мынау қазір бұл жасанды андай неде сұраныс та біздің жасапқанымыз мынандай проблема көргемін түркияда жүрген кезде мен негізі қазақ тіліндегі ең үлкен сатылған кітаптардың бірі менде мынандай бір нәрсе болатын 2007-де, 9-да ұмытып қалдым, 9-дарда, 8-дерде мен өте актив тұрғыдан не жаза бастадым, мақалалар. Өзі Алаш айнасы, сол кезде жаза бастадым. Сол кездегі менің Заман Қазақстан деген газеттер болатын, сол кезде менің тілім елдерге біртүрлі болып көрінетін да. Өйткені публистикалық тіл деген бар, ол Совет үкіметінің, Совет митингінің публистикалық тіл деген бар. Ол тіл примерно біздің егемен Қазақстан. Анау негізі мынандай бір курс ашылса негізі қазір егемен қазақстанның сатылымы қалай отқанын білмеймін сатылымының төмен болу шығар білмеймін сатылым бар ма білмеймін оны бірақ егер олар болатын болса онда ол кісіге егемен қазақстанды түсіну бойынша бір курс ашу керек сияқты да өйткені анау тіл бір білмеймін журфакты бітірген бір қазгуды журфакты бітірген адам мына түсінсе түсінеді еще менде сұрақ бар ғой ол жерде ше ал Түркияны алатын болсақ, тіл бойынша, тілін сақтап қалу бойынша негізі біздің Алаш ордадан бастап жалпы әлі күнге адамдар түрік тілін мақтайды. Мен бір ғана мысал бергім келеді. Бүкіл әлемде машина, көлік аударылатын болса, Түркиядағы түрікше араба деп аталады. Араба дегеннен келеді ғой. Сондықтан біз оны тілдік не түрікше хасасет дейді. Тілдік қандай бір қалай болады, сондай бір қатал немесе бір сондай қарауына, иә, қарауына біз оны не қаламаймыз. Бірақ ол жерде көп тілдер келген жаңағы мысалы үшін балкон жоқта балкон деп аталады машинаны аудармаған бір аударып жатыр бірақ мына нәрсені айтқым келеді біздің недегі ол жерде
сөйлем, кадым сөйлеп жүрген тил мен газет оқитын тил екеуінің арасында айырмашылық жоқ та. Иә, иә. Бізде сөйлеп жатқан тил бар өміріміздегі, и анау публицистикалық тил бар, и анада шизофрения пайда болады. То есть анау адам екі әлем анада түсінбейді. Сондықтан да анау кейбір адамдар болса да, газет бізде газет журнал оқисың ба деген баяғы анадайтын. Сен мәдениетті адамсың ба деген ғой перевод сондайтын. Интеллигентке жатасың ба, жатпайсың ба деп па? Сондай етін де. Сондықтан әрине егер біздің бұл жердегі адамдардың несі жаңағыдай тұрмыстық тілді айта беруден бір ұялмау керек деп ойлаймын да. Бізде кейбір отырыстарда болады, өмірі бір бөлек, айтатын әңгімесі бір бөлек. Инстаграм сияқты қазір. Маркетинг саласында мысалы кез келген личность деген жеке бренд деген нәрсе бар да. Кез келген тілдің дамуы үшін мен ойлаймын ол маркетингтің тұрғысынан қазақ тілі ұтылып жатыр просто. Маркетинг тұрғысынан. Яғни біз оны қазақ тілін сөйлесу, қазақ тілінде өз ортада сөйлесу ол модный екенін жеткізе алмай жатырмыз әлі ше. А мен ойлаймын, осындай тұлғалар, көзге көрініп жүрген тұлғалар қазақ тілінде сөйтіп жүрген, сөйлесіп отқан жарнама арқылы болсын, қалай болсын енгізгеннен кейін барып, ол тұрмыстық тілге кейін айналуы мүмкін ғой. Өйткені бізде қалаймыз, қоғамдық маркетингте бүйтіп үйретеді. Бірінші не үшін танымал адамдарға жарнама береді? Өйткені сол қолданып жатыр екен, басқалар да қолдану керек деген оймен келеді ғой. Тура сол сияқты танымал адамдар, современный оқыған, шетелді көрген адамдар қазақ тілінде сөйлей бастаса, қазақтар басқа да күмәнданып жүрген қазақтар қазақ сөйлей бастайды деймін да. Одан кейін бір жақсы жері, мысалы, Америкада, ағылшында Weber деген не бар, иә? Dictionary. Weber-ны қалай айтады? Оксфордында несін алайық, несін алайық, Кембриджске жаңа нелер бар, сөздіктер бар. Ол жерде мынадай болады негізі өмірде. Бізде бірінші сөйлем сөздік енеді, соны сол бір ереже болып қалады сөздікке. Оны еще кім енгізгені сұрақ, оны қалай енгізгені сұрақ. Мен ойлаймын біз ең соңғы сәтте аударылған шығармалар сол Ахмет Байтұрсыновтардың кезінде шығар, жаңағы зейнетақы қандай әдемі сөздер, шәкіртақы деген сөздер, балмұздақ кеше біз соны сөйледік. Өте әдемі орысша айтқанда органично аударылған. Ал қазіргі көп аудармалар еш қисынға келмейді және оны қолданғым келмейді. Ол қалай логика? Астынан жоғарыға қарай емес, жоғарыдан астыға. Ал жаңағы неде ағылшын тілінде өмірде қандай сөз пайда болды, соны енгізеді сөздікке. Біздегі керісінше кеткен әбден ал совет үкіметіндегі түсіні диктовать етуді үстінен бүйтіп айту нұсқау кейбір болуы мүмкін. Менің айтқан сөйлеген сөзім өтіп жатқан болатын болса, онда мынау дұрыс, мынау онда өзгерту керек деген болуы мүмкін. Кейбір нәрселер бар, мысалы ар намыс, ұлттық құндылықтарымызды бейнелейтін соны жеткізетін сөздер бар. Иә, оны тиісе болмайды, бірақ күнделікті жаңадан қолданып жүрген нәрсені, мысалы шампуньді біреу былай ауыстырады, біреу иіс сабын дейді. Қайсысы дұрыс мысалы үшін білмейсің да. Сондықтан да мен ойлаймын, жаңағы неге шығармашылыққа байланысты, мысалы үшін Америкада шығармашылық адамдар ол жерде енді бізде мәселе қайдан туындайды, форма жоқ қой. Біз ағын деген ғана формасы бар ол Америкада. Мысалы үшін ол адам мысалы үшін журналист болады, бұл бірінші форма. Ол кейін спортта жоқ, кете береді біріншісі болады. Екіншісі бір копирайтер деген бар мамандық. Ой, бұл мамандық мықты мысалы үшін. Бұл адамдар осы копирайтинг арқылы мысалы үшін Далимеді жоба жұмысын несі салған Дали, иә? Далидің өзі сонша бір үлкен шебер ұстай бола тұра, мысалы үшін жаңағы чупа-чупстың ненің логотипін жасаған. Мен ана сәйкім келеді, қандай да бір шығармашыл адам сөзбен, біздің сөз байлығымыз бар деп айтатын болсақ, оған негізгі қаражатты береді, негізгі демеушісі ол үкімет, мемлекет, жаңағы кітабын шығарып берген бір спонсор емес. Оны тікелей өзінің еңбегі ғой негізі, кәсіпкерлер де. Кез жаңағы кімге Гаудиға жаңағы демеушілік берген Гуэль сияқты, біз сөйтіп ойлаймыз, бізді бір өзінен өзі бізді демеуші болса керек деп. Ал егер де жаңағы сайты айтқандай жарнама осы бір жаңағы копирайтинг егер болатын болса, мен онда ойлаймын қанша адам. Мәселе мынандай ғой, өзі кез келген салада қатып қалған заңдылықтарды бұзуға қорықпау керек деп ойлаймын мен, стереотиптерді. Мысалы кеше ғана бір отырыста болдым, жақында ғана дүниеден өткен марқұм ағамыз Амангелді Сейітхан. Амангелді Сейітханов ағамыз алғаш осы спорт комментаторлығына келген кезде ол кісінің бағдарламаларын кәдімгідей эфирден қиып тастаған адамдар болған да. Осы жерде енді рұқсат болса, иманды болсын, өте жақсы көрген ағамыз еді, құдай қаласа отбасын осы жерден қайғырып көңіл айтамыз. Сонда неге дегенде мынау болмайды, мынау қазақ тілінде комментаторлық деген қалай деген нелер болғанда басшылық тарапынан. Ал қазір кеше дүниеден өткен кезде не болды? Әлеуметтік желіде Амангелді ағамыз бәленбай жылдар бойы комментаторлықтың кезінде қолданған сөздер афоризм айналып кетті. Әрине. Біз қашан мысалы комментатор болса Соловьев комментатор болу керек деген сияқты стереотипті бұзған алғаш қазақ. Иә. Сол сияқты ойлаймын, ол маркетолог бола ма, басқа жарнамашы бола ма, кәсіпкер бола ма, сол заңдылықтарды бұзуға қорықпаса жылдар талап етеді да. Амангелді Сейітханов ағамыз, между прочим, ол кісі айтыскер ақын. Айтыскер ақын. Білесіз бе?
Айтысқан. Айтысқан ақын ғой кәдімгі. Мен ана республикаса недегі Жолдасбек атында сарайда айтыстан көрген, мә, отылып қалдым. Бірақ керемет бір айтыс болды. Сонда ойлаймын, сол қатықпаған заңдылықты, комментаторлық тек орыстарға тән дүние деген заңдылықты бұзуға ол кісіге бір ондаған жылдар керек болды да. Соңында не болды? Амангелді ағамыз футболды жүргізбесе, бізге бір қызықсыз сияқты кеше мысалы дүниеден бермейді қойды ғой, соны жүргізу мүмкін деген. Енді бірақ әйтеуір қазақтың комментаторы деген тарихта сондай бір алтын әріппен қалды да ол кісі. Ойлаймын, неге қазақтың қолынан комментаторлық келмейді деген жаңа қатып қалған сеңді бір бұзғандай болды да сол кісі. Бізде кез келген салада да сөйтіп бұзатын азаматтар болады деп ойлаймын. Бастысы жаңағыдай үміт үзілу керек та. Енді жаңағы сіз осы жарнама айтып отырсыз. Сіз жалпы қазір жарнама жасауды жасап жүрсіз. Енді мысалы үшін қазір мен қалай көріп тұрмын. Жандарбек Бұлғақов айтыскер ақын еді. Екінші формасы бұл қазір курс жасады, одан кейін барып кітап шықты. Кітап енді шынымен де бұл теория қолмен ұстап көзбен көретін нәрсе. Құттықтаймын, әдемі болып отыр, енді сатылынбай елдің көзайымы болып отыр. Ендігі қазір отқан нәрсе, қазір мен жарнамаларыңызды көріп отырмын. Енді сіз блогер болып кеттіңіз ба, әлде осы салада бір копирайтингті бір жүргіңіз келіп отырмын. Қазір ойыңыз қандай? Біз өзім мына сөз менеджментін жазған кезде де, ол курсты өткізген кезде де өзімізге жеңіл болу үшін негізі аудиторияға барынша бөлуге тырысқанбыз. Баланың жаңағы сөйлейтін жасы, сосын жарнамада қолданылатын тіл не деген сияқты. Бізде мысалы айтыскер ақындарға жаңағы Құлан мырза айтты ғой, бәрінің қолынан келеді деп. Бір идеяны берсеңіз, ол жаңағы Егемен Қазақстаннан оқып ала ма, Мағауиннің кітабынан бір идеяны ұрлайды кез келген ақын. Алады деп отыршы, бенчмаркинге. Иә, алады. Бізде оны енді ортада ұрлайды деп айта береді енді. Сол сөзді сіз алған күйіңізде аудиторияға бермейсіз. Болмайды, ол плагиат. Плагиат. Сол идеяны әдемілеп, коробкасын сыртына жауап, бантигін орап, халыққа берген кезде халық қол соғады. Иә, идеяны. Иә, идеяны. Бұл кішкене жаңа маркетингке келеді өзі. Жарнамада да сол тәсіл, өзгеретін түк те жоқ, теория жоқ. Адам сізге тауарды алып келді ме, халыққа бұны қалай жеткіземін деген ой кез келген айтыскер ақын басында тұрады. Өйткені мысалы, айтыс қазір өз бір ақпаратты жеткізетін бір жер сияқты болып қалды ғой. Тенгриньюсқа бір жаңалық шықты дейік. Бәріміз оқыдық, Құлан мырза да оқыды, Мейірбек мырза да, сіз де Ескендір мырза да оқыды. Бесеуміз қалай жеткіземіз осыны? Ескендір мырза сенбейді оған. Иә. Ол кісі мен сенбеймін деп айтуы мүмкін, сіз сенемін деп айтуыңыз мүмкін, мен күмәндімін деп айтуы мүмкін. Сол кімнің идеясы күшті шығады, сол ақын жүлделі болады да айтса да. Жарнамада да сол дүние ғой мысалы. Мына өнімді халыққа қалай таныстырсам болады, қайғырынан жеткізсем болады деген сияқты. Сондықтан да ақындардікі сәл кішкене қызықтылау шығатын жағдай деп ойлаймын. Мен мынандай сұрақ қойып көрсем болады ма? Жаңағы сіз айтып отырсыз ғой, ақын болдыңыз, кейін жаңағы автор болдыңыз, кейін кәсіпкер болдыңыз деген сияқты. Енді бұл формалар ауысып жатыр ғой, енді бір кейбіреулер әсіресе алдыңғы ұрпақ бұны дұрыс емес көруі мүмкін ше, жаңағыдай құбылып жүр ғой деген сияқты. Бірақ бұны негізі екі мақсатта істейді дейді адамда. Біріншісі өмірлік миссиясын жүзеге асыру үшін соның формасын іздейді, немесе екіншісі сол өмірлік миссияны табу үшін. Сіздікі қай стадияда, өмірлік миссияңыз бар ма? Сол бүкіл осы жобалардың аясын бәрін бір жіпке моншақ тізгендей бір дізетін бір идеяңыз бар ма деген сияқты. Бізде Талдықорғанда не олимпиаданың жүлдегері Мәулен Мамыров деген ағамыз бар. Сол кісімен сөйлестіміз ғой, баланы неше жастан күреске беру керек деген сияқты. Ол кісі айтады да, баланы ерте жастан жаңағы кілемге шығарып жіберсең, мысалы жеті жасынан әкегісі келіп біреулер ерте жаңағы олимпиаданың чемпионы болғысы келеді дейді. Жеті, сегіз, тоғыз нақты бір күреседі ау деген жасқа келгенде баланың беті қайтық болады дейді да. Кәдімгідей жалғат кілемді көрсе. Сол сияқты біз айтысқа ерте араласқаннан кейін ба, одан кейінгі айтыстың өзі құлдырау процесі басталып кеткеннен кейін ба, бір бағытта жүре беру кәдімгідей мені жалықтырды. Жалықтырды да, келесің, шапаңды сумкаға саласың, сахнаға шығасың, сонымен жаңағы дебат басталады. Осы өмірің бір келік өтіп жатқан сияқты да. Негізінде менің сол салаға ауысуыма себеп болған жаңағы сала шын мәнінде жалықтырып жіберді. Жалықтырып жіберді. Одан кейін результаты да не сияқты? Жоқ сияқты. Результат жоқ дегенде айтасың, қоясың. Айтасың, қоясың. Сосын мысалы анандай бір жалған нәрсе бір басқаларға қалай әсер ететінін білмеймін. Маған мысалы кино көріп отқан кезде мен мысалы өзі орыстардың киносын көп көремін да. Жаңағы Приора мен бандитті қуып жүрген деген сияқты кішкене реальный да олардың киносы. Өмірде бар. Иә, өмірде бар. Режиссер егер мен сәл бір жерде алдаса, қиыспайтын нәрсені көрсетіп жіберсе, мен болды ары қарай көрмей қоюым мүмкін да.
Сол өмірде де сол нәрсе, сен сахнада көтеріп тұрған өзіңнің проблемаңа өмірде не мұрайлы қарасаң, ол таза ана орта, бір екі жүзділіктің ортасы сияқты болып кетеді. Мысалы, жаңағы сен ойбай қазақтың қыздарын қорғау керек, үйту керек, қазақтың бірдеңесі деп айтысқа берілген гостиницада өзің қыздармен қосылып кетіп баратсаң, ол кішкене ыңғайсыз дүние де. Мысалы, мынандай бір сұрақ болған. Бұрын қаз айтыс деген сайт болды. Ақынға сұрақ деген айдар болды да. Сол жерде бір ақын бауырымызға мынандай сұрақ келді. Кеңес одағында мәдениет саласында жұмыс істеген кісі екен. Былай сұрақ қойып отыр. Бауырым, осылай-осылай мен бұрын мәдениет саласында жұмыс істегенмін. Сонда ақындарды күтіп алумен айналыстым дейді да. Сол кезде олар деген гостиницада лаңдатып, неше түрлі нәрсені істеп-істеп, таңертең қазақтың болашағы не болады деген кезде мен көріп отырып, залдан шығып кететінмін. Мен енді пенсияға шыққаныма біраз уақыт болды, қазір ақындар өзгерді ма деп сұрақ қойыпты да. Сондай сұрақ келген да. Сондықтан ойлаймын, жаңағы Инстаграм бола ма, өнері бола ма, адамның өз позициясы түсінікті және бір болу керек қой. Бір болу керек. Сондай бір өтіріктер араласқаннан кейін ба, мені кейде жалықтырып жібереді сондай нәрселер. Енді өтірік болмау мүмкін, бірақ сізге өтірік болып көрінді ғой ол нәрселер, сіздің ойыңызша. Енді ол субъективті. Өтірікті көріну, өтірік қой енді. Ол өтірік қой. Барды бар деп айтып өртесіз. Мысалы, көптеген көрермендер бар, бізге көп сұрақ қояды да. Қазіргі жұмысым ұнамайды. Қазіргі немен көңілім толмайды жұмысымнан. Айлығы жағынан болсын, жаңағы творчество жағынан болсын, жалықтым. Бірақ басқа салаға ауысудан қорқамын дейді. О, мінез керек пе, не керек басқа саланы ауыстыру үшін? Оны енді білмедім, әркім саласы әртүрлі ғой. Қазір мысалы, сіздің нең заңыңызды қараңыз, сіз айлығы алып беделді бір коллективте жүрдіңіз. Иә. Айлығыңыз стабильный. Енді көп адамның армандайтын жері, атағыңыз бар. Сіз енді мына жақ Алматыға келген кезде сізде енді ешкім айлық өде берген жоқ. Иә. Сіз табысыңыз белгісіз. Ол жерде абыройыңыз берді. Енді жандарбек бұл абыройында бар, бірақ коллектив деген ондай жоқ. Жаңадан басынан бастап істеу керек. Осы ауысу үшін не түрткі болды деген ғой сұрақ. Жаңа нәрсе ғой, бір сарынды өмірі жалықтырып жіберді. Сіз ол бір 2-3 жыл, 4 жыл, 5 жыл бойы соны ойлап жүрген шығарсыз, бірақ жалғыз шыңы сол уақытта жетті ма сонда? Енді бір жағынан жаңағындай зона комфортынан шығу керек болған шығар. Мысалы, мен Астанада өзім пәтерім бар, мына жаққа келіп мен қазір пәтер жалдап тұрамын. Мәссаған. Пәтер жалдап тұрамын. Бала шағаңмен келіп, сен ана үйіңді таста, мына жаққа келген кезде пәтер жалдап тұрасың десе, оған денсау адам екінің бірі бара бермейді негізінде. Бірақ тәуекелдің аты тәуекел де, мен мысалы осы тәуекел деген нәрсені біз көп жағдайда түсінбейміз. Мүсінліп түсініп қалып отыр ғой қазір. Иә. Негізінде тәуекел жасағаныңды біраз жыл өткеннен кейін барып білесің да. Мен сол кездегі тірлігім тәуекел болыпты ғой деп. Тәуекел риск, иә? Иә. Өзі қазір трендке айналған, қазақ тіліндегі бір трендке айналған не бар? Риск болмай, ризық болмайды деген. Мысалы, қайда сөз қанышты? Мысалы, қараңыздаршы, мен... Қаршыға салды. Қайда сөз қой дейді, сөз қайда дейді. Жоқ, қалай, риск сақта біздің ризығымыз берілген ғой, онысы. Сол айтып тұрмай, бұл кісінің сөзіміз қой, бұл елінің арасында сөз айтып. Қалайшы, құрсын тұр, жаман еқті бұрғы. Мысалы, мынандай да, мен өзім 20 жасында шаңырақ көтердім қонышымызда. Ой, бұл, 20 жасында. Сонда, Астанада енді... Бір рет көтердіңіз, бір рет көтердім. Бір мәрте. Бір рет соңғы мәрте. Оны енді айта алмаймын. Я еще три жыл не жинады. Сонда бір таныс ағамыздан өзі кез келген қазақ өзі баспанасы болмаса, сізбен де сөйлестік қой қонышымыз алдында. Баспанасы болмаса, ол бір дүниеден қалып бара жатқан адам сияқты. Өзін кем санайды. Мүгедек санайды ғой. Иә, мүгедек санайды да. Сөйтіп баспана алу керек, үйленген адам міндетті түрде баспана алу керек дейді. Мен өзім 20-дамын. Сонда бір ағамыздан бір баспананы алдым. Ол кісі жомарттық көрсетті. Бауырымсың ғой. Мен саған осы бір бөлмелі пәтерімді беремін. Ақшасын тапқаныңдай толтырып отыр деді да. Банкке барып қарыз болғанша деген сияқты. Сонда қарасам, 20 жаста ол 75 мың доллар екен. $75,000. Соны мен есептеген кезде бір жылда жауаппын. Ой, ол қадымы дегенсіз қой? Енді қараңыз, қазір сен маған Алматыға келген кезде, сен осы пәтерді ал, осыны бір жылда жабасын десе, мен ол әрекетке бармайтын едім да қазір. 20 жасында істеген тәуекел екенін қазір енді түсініп отырмын да. Тәуекел де әйтеуір. Оған бір салқынғандылықпен барасың ба, білмеймін.
Сондықтан көп жағдайда осы тәуекел шешеді деп ойлаймын да. Тәуекел, тәуекел Аллаға сену. Енді тәуекел кім марғонаған енді риске байланысты айтайын енді. Марғонаған әдемі сөз бар. Негізі кез келген нәтиже алу үшін екі нәрсе керек дейді. Біріншісі амал. Амал деген тек әрекет емес, амал деген енді сияқтылар, танысыңыз деп бүкіл енді болады. Дұрыс әрекеттер. Иә, дұрыс әрекеттерін несі жасайсың? Бүкіл амалын жасайсың дейді. Екіншісі дейді, бұл Алла Тағалаға тәуекел етесің дейді. Тәуекел етесің дейді. Ал тәуекел еткенде Алла Тағала ғой, Алла Тағалаға. А Алла Тағала кімді жақсы көреді? Тәуекел еткенді жақсы көреді дейді. Сондықтан да мен тәуекел еткен адам ғана Аллаға сенеді. Негізі тәуекел еткен адам Аллаға сенбейді ғой негізі. Өйткені ол өзінің қолына ғана келіп тұр. Жаңағы риск деген нәрсе бұл мәселені көп енді бұл жолы білмеймін бір алдында болса бір үлкен бір ағаларымыз, имам ағамдар ағаларымыз шақырып осы бір тақырыпты қозғағымыз келіп жүр еді рискқа байланысты. Бірақ енді шынымен де бізге белгіленіп қойған риск бар, бірақ біздің нәпақамыз бар, ол Алла Тағаланың рахымымен келетін нәрселер бар. Сондықтан да мен ойлаймын тәуекел шынымен де үлкен маңызды нәрсе, бірақ сіздің кезіңізде тәуекел дәл Алматыға келгенде қалай едік ауысқанда? Тәуекел ғой. Тәуекел иә. Болмай қалса не болатын еді? Қайтып барасыз. Болмай қалса болмады деп қайтасыз. Керемет болды. Мен ана жерде жаңағы тәуекел жаңағы сұрағаным не ғой, бізде көбі тәуекелді жаңағы рисктің аудармасы деп түсінеді ғой, бірақ мағынасы жағынан екеуі екі бөлек жатыр ғой. Риск қандай да, ол қатер да. А тәуекел керісінше жаңағы Аллаға тапсыру. Тәуекелде керісінше риск жоқ қой. Жоқ, тәуекелде Алла бар ғой, рискте Алла жоқ қой. То есть бізде тәуекел бұл түркше тәвеккүл дейді. Ол ғибадаттың шыңы деп айтсақ болады ше, өте үлкен ол риск әлі белгісіз дейсіз ғой алдын. Иә, бірақ сен амалын жасағансың. Мысалы анау жаңағы шешім қабылдауыңызда айттыңыз ғой, Алматыға барып шешім қабылдадым, ана жер ұнамай кетті, өйткені мен екі жүзділікті байқадым деген сияқты. Дискомфорт, мысалы психологиялық тұрғыда айтады да, мысалы адамның, сіз айттыңыз ғой, қуаныш бір күштірек қойды ғой, неге қанша жыл жүріп именно осы моментке келген кезде Алматыға шешім қабылдадыңыз деген сияқты ше. И сол жер айтады да, жаңағы адамның ең бірінші қимылдататын негізгі амалға әрекет қимылдататын ол ыза дейді да негізі. Яғни қазіргі жағдай ұнамайды, жиналады анау несімен бір күн алды да жарылады, болды құрсын бәрі тастайды да мысалы. Яғни сізде сондай болды ғой бір, иә? Яғни бір жер ыза жиналып, ол бірден шешім қабылдаған жоқ қой, бұл яғни жиналды ғой. Иә, енді осымен болды ма не деген сияқты енді. Айтыстың осымен болды ма не, бұл ары қарай ешқайда жарамай ма не деген сияқты ғой енді. Неге бұл қабілетті басқа салаға салып көрмеске деген сияқты ғой енді. Мен ойлаймын, қайта айтам, жаке, сіздің істеп жатқан жұмысыңыз бұл өте үлкен жұмыс деп ойлаймын. Өйткені өзіңіз іздеу бойынша бұл тұлғалық даму бойынша да өте үлкен жұмыс. Мен де соған риза отырмын. Иә, одан бөлек кәсіпке, кәсіп қой бұл да енді, бұл кәсіптің формасы ғой. Ол да бір үлкен керемет нәрсе. Қазақ тіліне қосып үлесіңіз ол тіпті одан бөлек нәрсе, бірақ тағы да бір не қалатын нәрсе, ана бізбен келіп ақылдасып сұрауыңыз енді ол мына үшеуін істейді кез келген адам, мына енді жеме жеңбегенде. Бірақ төртіншісі келіп ақылдасып кітап жазғанда болсын, концепция болсын, мәкеңмен ақылдасып кіші демей, үлкен демей, аға демей бәрімен бірге бас қосып жұмыс істегеніңіз, мен ойлаймын бұл прям осы жердегі енді жатқан нәрсе осы жерде деп ойлаймын. Бүгін қалай болды бәке? Керемет болды. Жаңағы сөзіңізге қосылып соны мен де бір қорытындылап жүрсем. Өйткені көп адамдар бізде мынандай да, өзінен жаңағыдай атақ дәрежең бола тұра, бірақ атақ дәрежесі төмен болса немесе табыс төмен болса, сол адам бір ұстаз ретінде көре алмайды да, ментор ретінде ше. Негізі көбінесе біздің менторымыз, біздің кеңесшілеріміз негізі қасымызда жүр ғой бәрі. Бір темалардан любой адам бір қарасаң бір темада өте жақсы әйтеуір білетіні бар да, соны егер ала алатын болсақ, барып сұрай алатын болсақ, ақылдаса алатын болсақ, сол кезде ғана мен ойлаймын да бір шешім таба аламыз өмірде, ол бизнес болсын, ол басқа салада болсын. Сондықтан жәкеңе риза болдым шынымен, сол салаға келіп, жаңа салаға келіп осында бәрімен тауып кеткен өзіне. Ескен аға не дейсіз? Мынау жерде бала тәрбиесін ойланып кеттім да мен. Бала тәрбиесінде андай бар, ең бір баланың бағын ашатын, түсінің соны ана сағын сындыратын зат бар сияқты да, ол сөз да. Сол сөзді сөйлей алсақ, сол балаға ол тамшы болады, сөйлей алмасақ қамшы болады да. Мен шығып кетейінші ма? Қалай? Жоқ, мен сол. Жоқ, бір байқадыңыз ба, мынау кісі бар ғой, сіз ақын бола тұра, ақиық ақын бола тұра, қараңызда жаңағы риск, тон келген сөздер болып жатыр, байқадыңыз ба? Сіздің клиентіңіз сияқты енді сөйлей алмаймын мен. Ал мынау кісі енді вообще бір ауыз қазақша, бұл кісі кейде, бұл кісі қазақ тілінде сөйлейді, бұл кісі сақ тілінде сөйлейді. Көне. Құндар тілінде сөйлейді бұл кісі, сондай кейде түсінемін. Сөзін түсіну үшін бір ойланып қалу керекпін біраз. Ана нені есіңде айтып жүріңізші, вилканы алып бер деп айтыңызшы, қалай айтасыз? Саңғышқын. Айтып беріңізші? Саңғышқын алып беріңіз. А неші, вилканы варенье, бір қасық варенье вилканы алып бер деп айтыңызшы? Мен тосап. Тосап, білесіз ба сонда? Мына жерге нені шығарып қойдыңдаршы ана, алдырасып мында өздерің айтса бермеңдер ғой, мен жақынмай дейтін бар еді ғой. Соны шығарып қойдыңдаршы. Бізге қарағанда сендер ұйқасты жақсы айтып тұрсыңдар ғой. Өздерің айтса салмадыңдар ма? Адамды Шымкенттен әуре қылмай.
Son Шымкенттен біз дәурелі мен өзім айтып жүрмін. Қызарып отыр. Жоқ, көрдіңіз бе? Мынау десіп көне сақ тілі. Не дейсіз, Қомырза? Қомырза. Мен не деймін мына кісіден? Тосаптан кене деймін. Тосаптан кене деймін. Жоқ, ойымды аяқтамадым, мен айтқым келгенін. Қараш, қаншама отбасының сол бір ана баланың қалыптасуына бір себепші болып қызмет етіп жүрген не ретінде қараймын да. Адамдардың жаңа сөзінің түзелуіне ше. Сол себеппен андай бір немен ерекше құрметпен қараймын Жанарбек мырза. Жакен красавчик, жақсы көремін сол Жакенді. Не дейсіз, Жаке? Рахмет. Өте жақсы болған сияқты. Енді халық айтады ғой, қалай болған. Бірақ мен сол жаңа қазақ тілінің мәртебесін көтеріп, осындай контентті көріп жатқан сіздерге рахмет. Осы жерден бір айтор пайдалы ақпарат алып, бір қазақтың баласы жетіп кеп жатса, осы бағдарламаның жемісі сол шығар енді. Жемісі тек қана ол емес. Бізге құрылға бата жүрмейді дейді. Сондықтан да мынау көрерменге сізді қазір көрген бір сағаттан астам уақытын бөліп Ескендір мырзаның түсініксіз концепттерін, концепцияларын қабылдап, оған жорамал жасап отырған шыдаған бұл кісілерге мен ойлаймын сізден кемінде 21 кітап беру керек сияқты. Не үшін 21? Енді 21 кітап өз қолыңызбен қойып бір кісілерге. Өйткені сіздің кітабыңыз қазір қанша тұрады? 5900 теңге. Енді 21 кітап 5900 120 мыңға жуық сыйлық береміз. Бұл шынымен де Жандарбек Бұлғақов қазақтың аяулы ақыны, жазушысы. Болды, Алла қаласа. Не шарт қандай деп ойлайсыз? Шарты Марғұлан Сейсенбайдың просмотрынан асырып 490 ба? 500 мыңға барып жатырмыз. 490 1000 адамға беремін деген ба? Білмеймін, мен шартын бағдарламаның үйдің егесі ретінде сіздер айтыңыздар, біздікі қолтаңбаны қойып табыстау ғой. Аха, сен не істейсің? Білмеймін, енді Жандарбек мырзаның қолқасы бойынша не көру керек шығар, тарату керек шығар барынша. Онда давай, Жандарбек мырза, сіз онда 21 стоп жасайсыз. Аха, 21 стоп. Стоп, иә. Жазылады, сол стоптың алдындағы адамды сіз өзіңіз кіріп жасайсыз. Келісіп пе? Болды. Сонда 491 мыңыншы коммент ме, сонда қанша кемін төлеп қойсыз? Жоқ, сіз стопты 21 рет қоясыз ғой. Болды, стоп деп қалаған уақытта жаза бересіз да, бір күн, екі күннен кейін бағдарлама шыққаннан кейін астында комментарийді. И сол стоптың үстіндегі адамға біз 21 рет соны береміз. Болды. 21 рет жасайсыз, келісіп қараңыздар. Қазір комментария жазасыз. Комментариядан кейін бір уақытта... Комментарияда не жазады? Не түсінген? Пікірін жазады? Келісіп алайық, андай бір-екі сөздік әріптер болмайды. Кемі екі сөйлем болу керек, кемі екі сөйлем, 10 сөз. Хотя бір сөйлем қоңшымыз, хотя бір. Кемі 10 сөз болу керек, 10 сөздік бір сөйлем болу керек, бір немесе екі сөйлем болу керек. Сол сөйлемнің үстінен стоп деп айтылады. Егер стоп деген атаған плюс, үшінші, бесінші, жұлдыз, бомба деген сөз болатын болса, оның үстіндегі ең бірінші мәнді комментарияға айтамыз. Әр комментариядан кейін тағы да болуы мүмкін. Сіз комментарияны бір комментарий екі рет жазуға болмайды. Басқа ауыстырып жазасыздар. Мақсатымыз комментария көбірек болсын, қазақ тілінде контент тарасын, және де басқа бір кісілерге де осыны айта аласыздар деген үміттеміз. Кесік. Рахмет. Мейірбек мырза, керемет модератор болдыңыз бүгін. Қойшы, сіздерге ұнаса болды. Ал құрметті көрермендер, мінекей осымен біздің үшінші маусымымыз тәмам. Сіздер бізге шынымен өздеріңіздің комментарийларыңыз арқасында, қолдауларыңыз арқасында мықты мотивация беріңіздер. Алла қаласа, 4-ші маусымда көріскенше, сау болыңыздар.